Aydağı oqiğana ғажайып бір ертегі ретінде бастауға болатын еді. Мәселен, ертеде бір кішкентай ханзада болыпты. Ол өзінен сәл ғана үлкен планетада жалғыз тұр. Досқа әбден зәру болыпты деген сияқты. Alayda bul ertegimiz. Ömürde jaqsı tüsünetindir üçün. Bul kümən keltirmeytin şındıq. Маған бұл оқиғаны айтып беру өте ауыр. Менің досым өзінің кішкентай ғана қошақанымен бірге мені тастап кеткеніне тұп-тура 6 жыл болды. Сондықтан досымды ұмытпау үшін ол туралы сыр шертпекпін. Досты ұмытқан деген ауыр нәрсе. Досы бар адамдар аз. Үлкендер болса тек есеп қисапқа ғана қызы. Ал мен оларға ұқсап кетуден қорқамын. Бірде 6 жастағы кезінде
Жабай ормандар туралы шынайы оқиғалар деген бір кітаптан ғажайып бір сурет көрдім. Ол суретте айдаһар жылан арыстанды бүтіндей жұтып жатқаны бейнеленген. Кітапта айдаһар жыландар өзінің жемтігін бүтіндей шайнамай жұтып, оны алтай бойына қозғалмастан жатып қортады деп жазған. Сол сәттен бастап менің джунгли оқиғалар туралы ойларым сан саққа жүгірді. Бірден қолыма түрлі түсті қарындаш алып, өзімнің тұңғыш суретімді сала бастадым. Мынау менің номер бірінші суретім. Мен бұл өнер туындысын ересектерге көрсетіп, менің суретім қорқыныш тудыра ма деп сұрадым. Олар болса, қалпақ. Қалпақ та қорқынышты болушы ма еді десті. Алайда менің салғаным қалпақ емес еді. Бұл пілді бүтіндей жұтып қортып жатқан айдаһар жыланның суреті болатын. Үлкендерге үнемі түсіндіріп отыру керек. Сондықтан мен номері екінші суретін салдым. Менің номері екінші суретім мынандай болып шықты. Яғни пілді бүтіндей жұтып қортып жатқан айдаһар жыланды мен іштей бейнеледім. Ал үлкендер болса, айдаһар жыланды сырттай немесе іштей бейнелегенді қойып, одан да географияға, тарихқа, есеп қисапқа, тіпті жазу ережелеріне көбірек ден қоюыма кеңес бер. Сөйтіп мен атақты суретші болу арманнан 6 жасымда бас тартқан. Номері бірінші және номері екінші суретімнің сәтсіз шығуы менің меселімді қайтарып тастады. Үлкендер Үлкендер ешқашан ештеңені өз еркімен түсінбейді. Оларға әр нәрсені ежіктеп түсіндіріп отыру ол баланы мезетіп жіберетін нәрсе. Сонымен ақыр басқа мамандық таңдауға мәжбүр болдым. Мәжбүр. Ұшқыш болып шықты. Жалпы әлемді түгелге жуық араладым. Мен өмірімде көптеген ұлағатты адамдарды кездестірдім. Олармен араластым. Бірақ оларға деген ойым жақсара қойған жоқ. Басқаларға қарағанда парасаттылау ғой деген адамды кездестіре қалсам, өзіммен үнемі бірге алып жүретін номері бірінші суретімді көрсетіп, оны сынақтан өткізіп алатынмын. Шынайы түсінігі бар адам ба, жоқ па соны білгім келеді. Алайда қалпа. Осылайша жанымды шынайы түсінетін жан таппай, жалғыз сұрап жүруім осыдан 6 жыл бұрын Сахара шөліне ойда жоқта қонуға мәжбүр болған күніме дейін жалғасты. Шөлдала, жападан жалғыз, 13:45, жанында ешкім жоқ.
Батордың бір тетігісі керек. Жанында не бір механик, не бір жолаушы болмағандықтан қиын да болса, ұшақты өзім жөндеп көрмекке бел будым. Бұл мен үшін өлім мен өмірдің арасында қайқас еді. Себебі жеті күнге жетер жетпес қана суым қалған болады. Ara, geçti bak. Sonunda. Birinci түні адамзат мекенінен мыңдаған шақырымдар жақта жапан түзде құм үстінде жападан жалғыз түнеп шығуға тура келді. Таңертең бір жіңішке дауыстан оянып кеттім. Қарсы алдымда бір кішкентай ғана бала маған тесірейе қарап тұр. Өтінем, маған Қошақанның суретін салып берші дейді. Не? Қошақанның суретін салып берші дейді. Сен мұнда қайдан жүрсің? Өтінем, Қошақанның суретін салып берші. Мен сурет сала алмаймын. Сурет сала алмаймын десем тыңдайтын емес. Өтінем, Қошақанның суретін салып берші деп қоятын емес. Амал жоқ. Өзіммен үнемі бірге алып жүретін номері бірінші суретімді көрсеттім. Балақай. Балақай. Міне мынау сурет. Жоқ, маған Айдахар жылан жұтып қойған пілдің қажеті жоқ дейді. Не дедің? Қалай? Қалай дедің? Маған Айдахар жылан жұтып қойған пілдің қажеті жоқ дейді. Айдахар жылан болса қауіпті, ал піл болса ол өте үлкен. Менде бәрі кішкентай, маған керегі Қошақан. Қошақан?
Özüm men birge alıp jüretin papkımdan birden kağız kalamda aldımdağı koşakkanın suretini sala bastadım. Koldan gelgen şerine. Balakay. Mineki. Mine sağan koşak. Jok. Jok. Bunun elden basta bak ağırı. Mağan baskasın saldı. Baskasın? Baskasın bosa baskasın. Manavşı. Özünde körüp tursun koy. Bul koy emes. Bul koşkar. Onun müyüzü var. Mınavş. Al bunun öte kere. Mağan uzağa ömür süretin koşakan gerek. Baskasın sal. Şıdamın tausıldı. Közüme tüskene jaşık bolğan son. Jaşıktın suretin soydaqtata saldın dağı. Balakay. Mine sağan mınav jaşık. Senin kalağan koşakanın osu jaşıktın işinde. Mine. Маған тура осындай қошақан керек. Қалай ойлайсың? Бұл қошақан шөпті көп жей ме? Жесеші. Мен де шөп аз. Балақай, мен саған кішкентай ғана қошақан жасап бердім ғой. Жоқ. Ол сондай да кішкентай емес. Uyuktap kaldı. Кішкентай ханзада мені тура өз сияқты деп ойлайтын шығар, бірақ өкінішке орай мен мынау жабық жасықтың ішінен қошақанды көре алмаймын. Бәлкім мен аздап ересектер шеулейтін шығармын. Мүмкін мен қартайғанда шығармын. Мен осылайша кішкентай ханзадамен танысқан. Иә, ол кішкентай ханзада еді. Оның қайдан келгенін мен көпке дейін түсіне алмадым. Бір қызығы ол маған үстемелетіп сұрақты қоя береді. Ал бірақ өзі менің сұрақтарыма еш жауап бермейді. Естімеген кейіп танытады. Тек оның аузынан абайсызда шығып кеткен сөздер ғана жұмбақтың сырын аша бастады. Мынау не нәрсе? А, бұл нәрсе емес, бұл ұшақ, балақай. Аспанда ұшады, менің ұшағым ал қазір сынып тұр. Аспаннан құлап түстің бе? Иә. Аспаннан құлап түстім. Оның қызық екен. Демек, сен де аспаннан түскен екенсің ғой. Қай планетадансың? Қай планетадансың? Балақай, сонымен сен басқа планетадан келдің де. Қайдан келдің? Андағы қошақанды не істемексің? Маған жәшігі мен бергенің жақсы болды. Ол түнде қошақанға пана болады. Пана болады. Қошақанға пана болады. Егер хақылды бала болсаң, қошақанды күндіз байлақ қоятын арқанда жасап беремін.
baylak koyuğu ne üçün? Baylak koymasan sen onu... ...ol basa uğancakka ketip adasıp ketuğu mümkün. Kayda ketet. Bilmeyin basa uğancakka, alıska. Ketpeyd. Ketpeyd, men de ör star. Basın uğancakka kança jürsen de... ...alıska uzayamay. Мен кейін түсіндім. Шындығында кішкентай ханзада тұратын планета жер үйден сәл ғана үлкен екен. Бұл жайтаны әрине мені таңғалдыра қойған жоқ. Өткені аттары жер, Юпитер, Марс, Шолпан сияқты көптеген ірі жұлдыздардан да басқа жүздеген ұсақ жұлдыздардың бар екенін жақсы білетінмін. Тіпті қуатты дүрбінің күшімен көзге әрең ғана шалынатын майда ұсақ жұлдыздар да бар. Ал енді кішкентай астроном мынандай жұлдыздарды көре қалған жағдайда оған ат қоймай нөмірлей салатын. Мысалы 3251 астероид деп атай салады. Ал енді кішкентай ханзада F612 астероид деп аталатын планетадан келген ау деп жорамалдадым. Оған нақты себептер де бар. Бұл жұлдызды түріктің ғалымы байқап қалған. Бұл жұлдызды 1900 жылы түріктің ғалымы, астрономы байқап қалған. Ол өзінің ашқан жаңалығын халықаралық астрономиялық конгресте дүние жүзіне паш етеді. Бірақ оның айтқанына ешкім сенбеген екен. Себебі ол өзінің ұлттық түрік киімін киіп шыққан. Міне үлкендердің түрі. Бір тәуірі түріктің султаны F612 жұлдыздың атын сақтап қалу үшін өзінің халқын европалықтарша киінуге мәжбүр еткен. Содан 1920 жылы астроном өзінің ашқан жаңалығын дүние жүзіне тағы бір мәрте паш етеді. Бұл жолы бәрі оның айтқанын құптады. Біздің үлкендер осындай. Менің сіздерге F612 жұлдызының атын атап нөміріне дейін шегелеп айтып жаттығыма себепкер, оған кінәлі үлкендер. Өйткені олар тек қана есеп қисапқа қызыға. Егер сіз үлкендерге мен бір тамаша үй көрдім. Ол үйдің терезесінде гүл өсіп, шатырында көгершіндер ұшып жүр десеңіз, ол оны ешқашан көз алдына елестете алмайды. Керісінше сіз оған айтыңыз. Мен 100 мың франк тұратын үй көрдім деп. Сонда ғана олар, "Оо, тамаша үй екен" деп тамсанады. Міне. Үлкендер осындай. Қойлардың бұталарды жейтіні рас па? Иә, балақай. Жей береді. Онысына ризамын. Егер қойлар бұталарды жейтін болса, онда баобабтың да бұталарын жейтін болғаны ғой. Баобаб деген ол бұта емес, балақай. Ол шіркеудің биіктігімен бірдей үлкен ағаш. Пілдердің бір үйірін жиып алып келсең де, баобабтардың біреуін жеп тауыса алмайды. Жоқ. Ендеше пілдерді бірінің үстіне бірін шығарып қою керек. Жоқ. Баобабтар үлкен ағаш болып өскенге дейін олар кішкентай ғана бұта болады емес пе? Дәл солай, балақай, дәл солай. Бірақ сен неге баобаб бұталарын, қойлардың жегенін қалайсың? Тұрғыны жалқау бір планетаны білетін оның тұрғыны дер кезінде 3 баобабтың бұтасына көңіл бөлмей, ақырында оның планетасы. Шынында да кішкентай ханзада тұратын планетада басқа жердегілер сияқты пайдалы шөптер мен арам шөптер де өседі екен. Тіпті оның планетасында зиянды шөптер де болған, зиянды дәнектер де болған, ол баобаб бұталарының дәнектері. Егер оны уақытында құртпаса, баобабтар бүкіл планетаны жайлап алады дағы оның тамырлары кішкентай ғана планетаны адырайған күйінде жарып, бөлшектеп жібереді. Ол маған таңертең ұйқыдан тұрысымен өзіңнің планетаңды ретке келтіруге көшу керек.
Таңертең уйкудан турасың, мен өзүмдүн планетамды ретке келтирүүгө көшүү керек. Кичкентай ханзаданын муңду өмүрүн биртиндеп түшүнө баштаган сыяктуу. Тагы бир ашкан жаңылыгым. Онун узак убакытка ермеги күннүн батканын тамашалау гана экен. Мен аны маган 4-нчү күнү булай дегенде гана билдим. Мен алаулап баткан күнгө караганды жаксы көрөм. Жүр. Күннүн батканын көрөйүк. Азыр эмес, балакай. Азыр эмес. Күтө турууга туура келет. Нени күтүү керек? Күннүн батканын күтүү керек, балакай. Күннүн батканын. Мен ылгый өзүмдүн үйүмдө жүргөндөй сезинем. Жок, балакай, бизде башкача. Бизде башкача. Эгер Америкада шаңкай түс болсо, онда Францияда күн батат. Бир минуттун ичинде Францияга жете алатын болсоң, күннүн батканын тамашалауга болот эле. Алайда Франция алыс, өтө алыс. Ал менин планетамда орундукту 2-3 кадамга жылжытуудун өзү жетип жатыр. Бир күнү мен күннүн батканын 43 ирет тамашаладым. А, я, балакай, арине. Ондай кичкентай планеталарда күннүн батканын ондай кичкентай планетада арине күннүн батканын кайта-кайта көрө берүүгө болот, балакай. Сен билесиң. Адамдар абдан муңга баткан кезде күннүн батканына караганды жаксы көрөт. Эндеше балакай, күннүн батканын 43 ирет тамашалаган кезинде сенин көңүлүң абдан жүдө болгон экен го, солайма? Ол жауап бермеди. Әңгімені басқа жаққа бұрып кетті. Қойлардың бұталарды жейтін рас болса, гүлдерді де жейтін болған ғой. Дұрыс айтасың, балақай. Жей береді. Кездескенін жей береді. Тікенегі бар гүлдерді де ме? Әрине, тікенегі бар гүлдерді де жей береді. Сонда тікенектің қажеті не? Онысын білмедім, балақай. Сонда тікенектің қажеті не? А! Кенектин эчтеңеге кажети жок, балака эчтеңеге кажети жок. Гүлдөр аны долуктан өсүрөт. Солай де. Жок, мен саган сенбейм. Гүлдөр болсо назир. Ар ак көңүл. Алар колдорунан келгенче өздөрүн өздөрү жубатат. Алар тикенектеринин аркасында өздөрүн айбарлы сезинет. Энди бурулбаса балгы мен бир агырып сындырам. Сенин оюнча жок, балакай, жок. Жок. Мен эчтеге деп ойлаган жокмун. Мен саган не болсо сону айта салдым. Балакай, көрүп турсуң го, мен маңызды дүйнө мен айналысып жатырмын. Маңызды нәрсе мен. Сен үлкендерше сөйлеп кеттің. Сен бәрін шатастырып жібердің. Нені шатастырдың? Сен ештеңені түсініп тұрған жоқсың. Мен қызыл қошқыл бетті кісі тұратын планетаны білетінмін. Ол ешқашанда гүл көрмеген. Өмүрүндө гүл ийскемеген, типти ал жылдыздарга да эч качан караган эмес. Эч бир адамды жаксы көрмөгөн. Онун колунан тек гана эсептеп косуу гана келет. Сондагы айтатыны туура сен сыяктуу. Мен маңызды адаммын.
Мен байсалды адаммын. Ол типті тәкапарлықтан сынып кететін. Шындығына келгенде ол адам емес. Саңырау құлақ. Қалай дедім? Саңырау құлақ. Миллиондаған жылдар бойы гүлдер тікене көсіреді. Соған қарамастан миллиондаған жылдар бойы қойлар гүлдерді жеуін қойған емес. Сонда ештеңеге де пайдасы жоқ. Тікенектерді гүлдер не үшін өсіп шығаратынына оған білуге талпыну бұл сонда маңызды нәрсе емес пе? Сонда гүлдер мен қойлардың арасындағы арпалыстың мәні болмағаны ма? Егер басқа ешбір планета да жоқ. Тек менде ғана бар, менің жалғыз раушан гүлімді. Бір күні қошақан жалмап жек қойса, қалай болар еді? Қошақан өзінің не білдіргенін түсінбеуі де мүмкін ғой. Сеніңше бұл айтуға тұрарлық нәрсе емес пе? Сен үшін маңызды емес қой. Балақай, сенің жақсы көретін гүліңге ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Сенің қошақаныңа тұмылдырық салып беремін. Ал гүліңе қалқанның суретін салып беремін. Мен кішкентай ханзаданың айтып жүрген не гүл екенін кейін түсіндім. Кішкентай ханзада ол жаңадан өсіп келе жатқан бір жас өркенге көз алмастан қарап отырып бақылаған. Өйткені ол баобабтың бір жаңа түрі шығар деп ойлаған. Бірақ ол баобаб емес, гүл екен. Гүл. Бір күні таң шұғыласын шашқан кезде гүл де өзінің қауызын жарып шықты. Себебі мен күннің шығуымен бір уақытта дүниеге келдім.
Таңғасты ішетін уақыт болды ау деймін. Сіз менің қамымды ойлауды ұмытып кетпеңіз. Иә. Иә. Тырнақтары сояудай жолбарыстар келсе келе берсін. Менің планетамда жолбарыстар жоқ. Оның үстіне жолбарыстар шөп жемейді ғой. Мен шөп емеспін. Кешіріңіз. Мен жолбарыстардан қорықпаймын. Алайда азынаған желді жаным жек көреді. Sizde şımıldık yok mu? Mına jer sonday salkın. Onun üstüne öte ıngaysız yerde orlaşkan. Işını kalpak. Siz özünüz gülsüz. Jeldi janın jük küret. Kızık eken. Bul jörete soğuk. Men ağırıp durmın. Мен ауырып тұрмын, маған шын қалпақ немесе шымылдық әкел. Сенің тіпті мінезің шатақ екен. Маған шын қалпақ, шын қалпақ. Шын қалпақ. Сен мені күтуің керек, сен мені аялауың керек. Сенің тіпті, сен мені күтуің керек, күтуің керек. Осылайша кішкентай ханзада гүлді алғаш көргеніне қуанғанымен іштей оны ұнатпай қалды. Әлемдей маңызы жоқ сөздерді қайталай берген көңіліне алып қалған кішкентай ханзада өзін нағыз бақытсыз сезінді. Ал бірақ қазір онысына өкінетін сияқты. Мен оның айтқанына ешқашан құлақ аспауым керек еді. Гүлдерді ешқашан тыңдамау керек. Оларды тек тамашалап, хош иісін жұта беру керек. Ол менің планетамды хош иісіне бөлендірді. Бірақ мен оған қуана алмадым, бірақ мен ол кезде не түсініппін. Ол менің өмірімді нұрға бөледі, нұрландырды. Мен одан ешқашан да бас тартпауым керек. Гүлді сөзіне емес, ісіне қарап бағалауым керек еді. Мен ешқашан бас тартпауым керек еді одан. Гүлдер сондай қарама қайшы жандар. Мен оны сүйе білуге тым жас едім. Жас едім. Кішкентай ханзаданың планетасында үш жанар тауы бар еді. Оның өзі тек кішкентай ханзаданың тізесінен ғана келеді. Екеуі жанып тұр. Біреуі сөніп қалған. Кішкентай ханзада болса, сөніп қалған жанартауды орындық ретінде пайдаланады. Ол таңертең орнынан тұрды, өзінің планетасын ретке келтіріп, жанартаулардың мұржаларын тазалап, ең соңында гүлге келіп соңғы рет су құйды. Кетуге бел буған сияқты. Қайтып оралмасқа бекінгендей. Кешірім өтінемін. Мен ақымақ болған екенмін.
Ya, men seni jaksı görem, alayda sen onu bilmeyenge men kınalımın. Bırak aytıp aytpadı, ne gerek, sen özün de tura men siyaqtı, ahmaq boldın. Bakıttı bula gör. Tastaysa alandağı şın kalpaqtı. Jeldiniz karşı, jok. Men sonday tüm auratkan jok bül, men jay anşeyin. Jayen şeyin sağan. Şıbın şirkey. Kurtlar şey. Jolbarslar şey. Köbelekler men tanısu üşin ekiş kurtka şıdağım gergemez mi? Köbelekler adem şıxar. Olar bolmasa kim geledin bağan konaq? Sen alısta bulasın. Al jolbarıslardan korkpayım. Menin de tikeneklerim var. Al endi tüngü salkın. Tüngü salkın mağan paydalı. Ötkeni men. Кетуге бел булган экенсиң. Кентай ханзада узак сапар чекти. Ол номерлери 325, 326, 327, 328, 329 жана 330-нчы астероидтор орналаскан планетада турат. Биринчи кездескени патша болду. Menem
mene, menin kızmetime, menin kızmetime bir adam geldi. Kane, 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 kane ki. Men sizde birinci rüt görüp durmam, oy siz kalayışa menin kızmetçim deyiz. Ha! Patşalar üçün bükül adamların beri kara halı ekenin bilmeytin bedin. Beri karay jakında. Jakında, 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 jakında men senin tırtılğanda toluk göreyin. Esneme? Esneme? Patşalardın altında esnev degen ol. Adeptilikke kayşa? Men sağan esnevge tıyım salam. Baykamay kaldım. Uzak jol jürüp. Uyktama ben. Men sağan endişe esne dep buyruk berem. Көп жылдардан бері ешкімнің еснегенін көрген емеспін. Еснеген деген маңына таңсық. Есне? Есне? Бұл бұйрық. Мен қайтадан есне алмаймын. Енді шеме саған бірде есне, бірде есне ме деп бұйрық берем. Егер генералға теңіз құсына айнал деп әмір берсем, ол оны орындаудан бас тартса, оған кінәлі генерал емес, оған кінәлі мен боламын. Отыруға рұқсат бер. Мен саған отыр деп әмір берем. Сұрақ қой болам. Мен саған сұрақ қой деп әмір берем. Патша, сіз кімге патшалық етесіз? Бәріне? Бәріне? Мынаның бәріне ме? Мынаның бәріне? Мынаның бәріне? Жұлдыздар сізге бағына ма? Әрине, әрине бағым. Жұлдыздар менің айтқанымды екетпейді. Мен тәртіпсіздікке төзбеймін. Егер менің қолымда осындай құдірет болса, орындығымды орыннан еш қозғалтпастан ақ. Күннің батқанын 43 рет емес, 72 рет. Жоқ, 100 рет. Тіпті 200 рет тамашалаған болатын едім. Патша, рахметіңізші, мен күннің батқанына қарағанды жақсы көрем. Күнге әмір беріңізші, ол ұясына батсын. Егер мен патшаға бір гүл мен екінші гүлдің арасында көбелек болып ұш, немесе теңіз шағаласына айнал деп әмір берсем, егер оны генерал орындаудан бас тартса, оған кінәлім бе патша ма, әлде генерал ма? Патшаға, генералға гүл бол, әрине сіз кінәсіз. Дұрыс! Дұрыс! Әркімнен өзінің қолынан келетінін ғана талап ету керек. Әмірді ең алдымен ақылға жеңдіру керек. Ақылға. Егер халқыңа өздеріңді теңізге тастаңдар десе, халқың көтеріліске шығады. Мен бағынушылықты талап ете аламын тек қана ақылға сиярлықтай ғана болса. Сонда күнді ұясына батыру не боп кетті? Сен оны көресің. Мен оған әмір берем. Алайда сен менің ел басқару ғылымыма сәйкес қолайлы уақыттың тууын күтуің керек. Қолайлы уақыт ол қашан туар екен? Қолайлы уақыт? Ол туады, кешке, сағат 7:40 минут кеткенде. Сол кезде мен күнге әмір берем, сонда менің әмірімнің қалай ғана бұлжымай орындалғанын көріп тамашалайтын боласың. Мұнда күннің батқанын кез келген уақытта көре алмайтының өкінішті екен. Басқа мұнда істейтін ештеңемде жоқ, менің уақытым болды. Кетпе, мен сені министр етіп тағайындайын. Министр? Ненің министр? Заң министрі? Мұнда соттайтын ешкім жоқ. Қайдан білесің? Мен өзімнің қоластындағы жерлерді әлі күнге дейін аралап көрген жоқпын. Мүмкін ана жағында, мүмкін мына... Мен көрдім, оның басқа жағында да ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Ендеше сен өзіңді өзің соттайсың. Әрине бұл қиын. Өзгелерді соттағанға қарағанда өзіңді өзің соттау деген бұл қиын. Ал егер сен өзіңді дұрыстап тұрып соттай алатын болсаң, сен онда болсаң нағыз данышпан адам болғаның.
Мен өзіме өзім қайда болсам да баға бере алам. Ол үшін мында қалудың қажеті жоқ. Кетпе. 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 Мен менің планетамның арғы бұрышында кәрі ат жалман тұратын сияқты. Мен оның түнде тықырын естеймін. Sen son sottağına bulat. Tıpta kalagan gezinde sen onu ölüm cazasına da kesip jübere alasın. Söytüp onun tağdırı senin kolunda bulat. Men ölüm cazasına keskende unatpayım. Onun üstüne ketetini vaktim bulat. Ketpe! Eğer mertebeli patşa özünün buyruğu kaşan da bulmay orındalganın kalasa onda akılga siyarlıktay emir bergen bolar edi. Meselen bir mezette kidirmey jolga şık dep. Meningşe kolaylı jağday tuup turgan siyaqtı. Men sağan buyruk berem. Bir minutta kidirmey jolga şık. Kızmet şem. Men seni elşi yatıp tağayındadım. Rahmet. Ülkendir tüsnüksü jandar. Keles planetada tıratın atak kumar bu. Қайырлы күн, сіздің қалпағыңыз қызық екен. Қалпақ? Бұл қалпақ сәлем беру үшін. Жұрт мені қошеметтеп қол соққанда, мен оларға иілі бізет көрсету үшін. Бұл қалпақ. Бір қолыңды екінші қолыңа соқшы. Сен маған шынымен де сүйсіне қарайсың ба? Сүйсіне қарау деген нені білдіреді? Сүйсіне қарау деген... Яғни мына менің планетамдағы ең әдемі, ең әсем киінген, және ең ақылды адам екенімді мойындағаныңды білдіреді. Сіз планетаңызда жалғызсыз ғой? Иә, жалғызбын, жалғызбын, жалғызбын! Sonda da menin köngülümdü kaldırmayın, süysüne sarş. Süysüne sarşı mağam. Men sizge süysünü tırmam koy, bırak ol, sizde ne üşün kızıktırat? Ülkündür, ülkündür şını mende tüsnüksüz jandar. Keles planetada. Maskünem tırat.
Siz bundan istiyor musunuz? İşi batırım. Ne işin şeysiz? Umutu işin şeyim. Neyin umutu gerek? Yalatınım da umutu gerek. Neden yalasın? İş etnimden yalam. Үлкендер шынымен де, шынымен де таң қалатындай жандар. Иә, кішкентай ханзада. Сонымен үшінші планетада маскүнем тұрды, ал төртінші планетада кім тұрды? Dördüncü planetada sker adam tıratın. Sen ben baladı bana bes. 45'te 52 2 3 3 3 3 5 5 2 2 3 7 7 17 18 19 25 25 Қайырлы күн. Сіздің шылымыңыз сөніп қап. 25-те 45 ел, 60-та 78. Қайырлы күн. Сонымен болады 78, 78-де 91, 91-де 58, сонымен болады 731. Оо, 731. Сонымен болады, сонымен болады, сонымен болады 731. 731. 501 миллион 622.731. 731. Ненің миллионы? А? Сен әлі осында мәдің? 500 миллион деп жатқан. 500. Ұмытып қалдым, ұмытып қалдым. Менің бос уақытым жоқ. Мен бос нәрсе мен айналысатын, мен жеңілтек мінезді кісі емеспін. 500 миллион деп жатқан. 500 миллион деп жатқан. 500 миллион деп жатқан. Ненің миллионы? 500 миллион деп жатқан. 501 миллион. Осы планетада 54 жыл өмір сүргелі бері мені 3 рет мазалады. 48-де 78 95. Бірінші рет осыдан 22 жыл бұрын қайдан пайда болғаны белгісіз. Тек қана бір құдайға мәлім көктемнің қоңызы. Ол менің құлағымның етін жегеннің кесірінен мен өзімнің есемде 4 қате жібердім. 49. 49. 49. Ал екінші рет болса 57, 57. Екінші рет осыдан 11 жыл бұрын менің сүйек саяғымның қақсағанының кесірі дейді. Маған жаттығу жетіспейді. Бірақ мен жаттығу жасап жататын, сейіл құратын адам емеспін. Мен жеңілтек мінезді кісі емеспін. Мен өте байсалды адаммын. Мен өте маңызды адаммын. Мен тек қана жұмыспен айналсам. Ненің 500 миллионы? 46, 58, 75. Кегізде аспанда көрінетін жылтырақ ұсақ майда заттар. Жұлдыз ба? Әрине жұлдыз. 500, 1 миллион, 622 мың. Сіз 500 миллионды не істемексіз? 500, 501 миллион, 501 миллион, 622 мың, 731 деңіз. Мен байсалды адаммын, мен өте дәлдікті ұнатамын. Сонымен 500 миллион деп жатқан. Оны не істемексіз? Оны не істеймін? Бай болу үшін керек. Бай болу не үшін керек? Басқалардың тауып алған жұлдыздарын сатып алу үшін керек. 500 миллион. 500 миллионды сіз қалай? Егер менде бір шарф болса, мен оны мойныма тағып, оны өзіммен бірге алып кете аламын. Алайда сіз 500 миллион жұлдызды жинай алмайсыз ғой. 501 миллион. Алайда мен оны банкке салып қоя аламын. Банкке 42-58. Мен оны әдемілеп бір қағазға жазам дағы, ол қағазды алып тартпаға салып, сыртынан құлпылап, оп, жұтып қоям болды. Солақ па? Әрине, соның өзі жеткілікті. 42-52-58 деп жатқан. 500 миллион деп жатқан. 500 миллион деп жатқан. Қызық екен, тіпті фантастика. Бірақ айтуға тұрарлықтай нәрсе емес. Менің меншіктенімде, менің үш жанар тауым бар. Олардың апта сайын мұржаларын тазалап тұрам.
Al kün sayın suğarıp oturatın jalğız gülüm var. Menin menşikkenimden, menin janar tavım içinde, gülderim içinde payda var. Al senen 500 senen mına jıldızlarga keletin kanday payda var. Kanday payda var. Пайда бар, пайда жоқ, 752. Бар пайда бар, пайда жоқ, пайда бар, пайда жоқ. Мен деген өте байсалды адаммын, мен деген тек қана әскер адаммын. Мен жалықпайтын адаммын. Мен санай берем, санай берем, санай берем. Ол мен үшін пайдалы бет 300 миллион 42. Ал бұл мен болсам жалықпаймын 789, 29 да 78, 56 78. Үлкендер. Үлкендер. Келес планета. Барлық планеталардың ішіндегі ең кішкентай ғана болатын. Оның ішінде жалғыз көше шамы мен шамды жағатын шырақшы ғана тұрушы еді. Кеш жарық, қайырлы күн. Кеш жарық, қайырлы күн. Дүниенің бір белгісіз бұрышында не бір көше, не бір тұрғын жоқ кішкентай ғана планетаға. Көшенің шамы мен шырақшы не үшін керек болды екен? Дегенмен мұның ісінде бір мән бар. Қайырлы күн, сіз неге шамды жақтыңыз? Қайырлы кеш, нұсқау сондай, қайырлы күн. Нұсқау деген немене? Нұсқау деген нұсқау. Шамды жағып, сөндіру туралы нұсқау. Қайырлы таң, менің жұмысым сондай ауыр. Бұрындары бәр уақыты мен болушы еді. Таңертең жағып кешке сөндіретінмін. Күндіз демалып ал түнде ұйықтаушы едім. Ал қазір сонда нұсқау өзгеріп кетті ме? Жоқ. Нұсқау өзгерген жоқ. Пәленің бәрі сонда емес пе? Планета жылдан жылға, жылдам айналатын боп барады. Ол қазір минутына бір айналып шығады. Менің бір секундта демалатын уақытым жоқ. Ал нұсқау өзгерген жоқ. Кеш жарық, қайырлы күн. Сонда сіздің бір күніңіз бірақ минутқа татығаны ма? Дәл солай. Екеуміз сөйлесіп тұрғалы тұп-тура бір ай болды. 30 минут, 30 күн. Қайырлы күн. Не болса да, патшаға, атақ құмарға, маскүнемге, іскер адамға қарағанда нағыз адам осы. Мүмкін оның мәні, тек қана ол өзінің қарабасын ойламай, басқа іспен айналысуында шығар. Не болса да менің нағыз дос болуға лайықты адамым осы екен. Бірақ амал жоқ. Оның кішкентай ғана планетасында екінші адам сиятын орын жоқ. Орын жоқ. Ал келесі планета осы планеталардың ішіндегі ең үлкен еді. Ол шырақшының планетасынан 10 есе үлкен болатын. Мынау не қылған қалын кітаптар? Сіз мұнда немен айналысып атыз? Мен болсам балақай географ боламын. Географ деген не? Географ деген не емес? Географ деген кім? Ол таулар мен өзендердің,
Kalalar men şöldürdün kayda ornalaskanım biletin galım balakay. Mine gajap, mine mınav nağız kasıp. Sizden planetanız sonday ademekin. Muhittar bar mı? Muhittar? Onu bilmedim balakay. Taular şi? Taular? Onu da bilmedim balakay. Kalalar men şöldür şi? Kalalar men şöldür, onu da bile almadım balakay. Siz geografi misiniz mi? Ya men geografim. Alayda men zerttevmen aynalsatın sayahatçı emes. Men zerttevşüge zarumun. Mine sen nağız sayahatçısın. Hani sen özünün planetanı beynelip birşi mağan. Mağan. Менің планетамда қызғатын ештеңе жоқ. Тек қана менің үш жанар тауым бар. Оның екеуі жанып тұр, біреуі сөніп қалған. Және менде гүл бар. Біз гүлді есепке алмаймыз, балақа. Неге? Дүниедегі ең әдемі нәрсе гүл емес. Гүлдер деген өткінші болады, балақа. Өткінші деген не? Өткінші деген балашақта жоқ болып кетуі мүмкін дегенді білдіреді. Менің күлім болашақта жоқ болып кетуі мүмкін бе? Әрине, балақай, әрине. Менің күлім уақытша нәрсе болған. Оның бүкіл қауіптен қорғанатын төрт ықтал тікені бар. Al men onu Japadan jalgız kaldırıp kettim. Jetinşi planeta jer et. Jer anşeyin bir planeta emes, ondağı patşalardın sanı 111'ge. Географтардың саны 7000-ға. Ата құмарлардың саны 2 миллионға. Маскүнемдердің саны 72 миллионға. Жалпы ересектердің саны бар болғаны 2 миллиард. Егер 2 миллиард адам тура жиналыстағыда иықтасып қатарласып тұратын болса, ондай болса, ұзындығы мен ені 20 мың шаршы мильге ғана сыйып кетер еді. Ал ондай адамзатты тынық мұхитының бір кішкентай ғана аралына үйіп төге салуға болатын. Адамдар өздерін жер бетінде қомақты орын алып жүрміз деп ойлайды. Адамдар өздерін маңызды сезінеді. Жерге келіп түскелі кішкентай ханзаданың көзіне ештеңе түспегеніне таң қалды. Ол тіпті планетаны шатастырып алдым ба деп ойлады. Планетаны шатастырып алдым ба деп қобалжи бастаған кезінде айдың сәулесі түсіп, сақинадай жарқырап тұрған нәрсе аяғының астынан жарқ етті. Қайырлы кеш. Hayırlı keş. Men kaydam. Jerde. Afrika'da. Jer betinde adamlar durmay mı? Jerdegen ülken bul şölde. Şöl dalada adam turmay. Men oyga batıratın nerseler. Jıldızlar. Belkim her adam erte me keş pe özünün jıldızın alıspay tawıp alu üşin osılay jarqırap turam eken.
Менин жылдызым дәл төбөмдө жаркырап тур. Менин гүлүм. Канчама кашыктыкта десеш? Сенин жылдызым сондай адам экен. Балакай, сен мында не истеп жүрсүң? Мен бир гүл мен араздашып калып ем. Солай де. Сен бир өзүң кызык макулук экенсиң. Саусактай жүрүшкесиң. Алай да патшанын саусагынан да кудуретим күчтүрөк. Сен сондай кудуреттүү да эмессиң. Тепти сенин сыйрактарың да жок, сен саякат да жасай алмайсың. Деген мен сени кемеден бетер алыска алып кете аламын. Мен шаккан адам өзүнүн кара жерине аттана. Алайда мен сени аяп турмун. Сенин жүрөгүң пак экен, балакай. Осынау каттылык жайлаган жерде сен сондай элсиз көрүнесиң, балакай. Алайда сен өзүңнүн планетаңды катты сагынганда менин саган көмөгүм тие. Калай дедиң? Өзүңнүн планетаңды катты сагынганыңда менин саган көмөгүм тие. Жарайт. Жарайт, мен сени жакшы. Мен сени жакшы түшүндүм. Жакшы түшүндүм. Кичкентай ханзада мынандай үлкөн-үлкөн таулардын төбөсүнө чыгып жердин бетиндеги барча адамды көрөр мынау деп ойлоп эт. Бирок анын көзүнө уштары биздей болуп желге абдан эгилген куш жартастардан башка эчтеңе илине койгон жок. Кичкентай ханзада кумдарды басып, куш жартастарды асып, эң соңунда гүлзар бакка кездешти. Кандай адам? Кандай адам эдин? 500 тіпті 5000 раушан гүл. Егер менің гүлім бұны көретін болса, оның көңілі әбден күйзеліп, өзінің өмірі үзіліп бара жатқандай болар еді. Басқа ешқандай планета да жоқ, тек менде ғана бар жалғыз раушан гүлі. Қарапайым ғана раушан болып шықты. Мұнда қаншама биік-биік таулар. Ал менің үш қана жанар тауым бар, оның өзі менің тіземнен ғана келеді. Жоқ, мен ешқандай да ханзада емес. Мен ешқандай да ханзада емес. Сәлем. Сәлем. Ой. Ой, қандай сұлу едің. Сен кім боласың? Қайда кеттің? Қайда? Сен кімсің? Мен түлкімін. Түлкі. Түлкі. Кел екеуміз ойнайық, маған сондай көңілсіз. Мен сенімен ойнай алмаймын. Өйткені мен қолға үйретілген түлкі емеспін. Қолға үйрету? Қолға үйрету деген нені білдіреді? Қолға үйрету деген сен мұндан істеп жүрсің? Мен адамдарды іздеп жүрмін. Адамдар! Адамдар! Адамдар қолдарына қару ұстап аңаулайды. Бұл біз үшін өте ыңғайсыз нәрсе.
Есесіне олар тауық өстіреді. Бар жасаған жақсылықтары сол ғана. Сен тауық іздеп жүрген жоқсың ба? Жоқ, мен дос іздеп жүрмін. Қолға үйрету деген нені білдіреді? Ай, қолға үйрету. Бұл қазір адамдардың арасында ұмыт болып кеткен нәрсе. Қолға үйрету дегеніміз ол. Байланыс туғызу дегенді білдіреді. Байланыс туғызу? Байланыс туғызу. Мен сені түсіне бастаған сияқтым. Бір гүл бар, ол мені қолына үйретіп алған сияқты. Айя! Жер бетінде неше түрлі нәрселер бола бере. Жоқ, бұл жер бетінде болған жоқ. Бұл басқа планетада. О, басқа планетада! О, сен білесің бе? Ол жақта адамдар бар ма? Жоқ. О, адамдар жоқ. Тауықтар ше? Жоқ. Ой. Сен білесің, менің көңілім, менің көңілім жүдеу, менің өмірім бір қалыпты өтіп жатыр, тіпті ішім пыса. Сен мені қолға үйретші. Егер сен мені қолға үйретсең, екеміз бір-бірімізді қажет ететін едік. Сонау, бидайларды көріп тұрсың ба? Сол, сенің шаштарың тура, сол бидайлар сияқты сап-сары, алтындай. Егер сен мені қолға үйретсең, қандай тамаша болады десейші, сол бидайлар ылғи да сені еске салып тұрады. Сонда мен сол бидайларды тербеткен желді де жақсы көріп кетер едім. Сен мені қолға үйретші. Мен қуана-қуана істер едім, алайда менің уақытым жоқ. Мен жаңа достар тауып әлі талай нәрселерді танып білуім керек. Ой, әне, адамдар деген тек қана өздерінің қолға үйреткендерін ғана жақсы көреді. Ал олар бірдеңені білейік деп талпынбайды, оған тіпті уақыттары да жоқ. Бәрін саудагерлерден сатып ала салады. Ал енді достарды сататын дүкен болмағандықтан адамдардың бәрі доссыз қалды. Ал егер сенің досың болған қаласаң, мені қолға үйрет. Қолға үйрет. Ол үшін не істеуім керек? Ол үшін сен ең алдымен сабыр сақтауың керек. Сабыр. Содан ақырын келесің дағы бір шыға отырасың. Ақырын мені қорқытпайсың. Ақырын келесің дағы отырасың. Сосын біртінде маған жақындай бастайсың. Сосын мен жақындай бастайсың. Солай. Енді мен енді сен асықпа. Енді мен енді сен енді мен енді сен Тайханзада, түлкін ақыр қолына үйретіп алды. Ақыр екеуі аз уақыттың ішінде бір-біріне сондай бауыр басып, жақын дос болып кетті. Ақырында қоштасатын уақыт та келді. Ой, мен енді жылаймын ғой. Сен өзің кінәлісің.
Мен саған ешқандай да жамандық ойлама бердім. Алайда сен өзің қолға үйрет деп қоймадың. Иә, сонда да жылайсың ба? Иә, әрине, жылаймын. Сен сонда бұл достықтан ештеңе ұтпағаның ба? Жоқ, ұттым. Анау бидайдың түсі туралы айтқаны есіңде ғой. Сол. Жүр. Жүр екеміз барып, Раушан гүлдеріне қайтадан көз салайық. Раушан гүлдеріне? Оның қажеті қанша? Сонда мен саған сыйлық ретінде бір құпияның сырын ашам. Құпияның сыры? Жүр. Сендер менің Раушан көліме түкте ұқсамайсыңдар. Иә, әдемісіңдер. Бірақ менің Раушан көлімнің қасында түкке де тұрмайсыңдар. Себебі, сендер ешкімді қолға үйреткен жоқсыңдар. Сендерді де ешкім қолға үйреткен жоқ. Әрине, бір жүргінші көрсе менің гүлімді сендерге ұқсайды екен деуі мүмкін. Бірақ ол гүл маған сендердің бәрінен де қымбат. Сондықтан да мен ол гүлді күнделікті суғарғанмын. Желдің ызғарынан қорғап, тек қана сол гүлді тек қана шыны қалпақпен жапқан. Өйткені ол менің Раушан гүлім. Мене, менің саған беретін сыйлығым да ашатын құпиям да осы. Ол өте қарапайым, сен оны есіңде сақтап ал. Есіңде сақта, жүректің ғана көзі өткір. Есіңде сақта. Жүректің ғана көзі өткір. Ең маңызды әдемілік көзге көрінбейді. Ең маңызды әдемілік көзге көрінбейді. Раушан гүлің үшін жұмсаған уақытың оның бағасын қымбаттата түседі. Адамдар арасында бұл ұмыт болып кеткен, бірақ сен ешқашанда ұмытпа. Өзің қолға үйреткендердің қай-қайсы үшін болса да сен әрқашанда жауаптысың. Мен өзім қолға үйреткендердің қай-қайсы болсын, әрқашан жауаптымын. Раушан гүлің үшін де жауаптысың. Мен Раушан гүлім үшін жауаптым. Мен Раушан гүлім үшін жауаптым. Кішкентай ханзада осыны айтты да талықсып ұйықтап кетті. Мен оны көтеріп алдым да бауырыма бастым. Қолыма бір үлбіреген нәзік, баға жетпес асылды ұстап тұрғандай, жер бетінде мұндай үлбіреген нәзік зат болмағандай көрінді көзім. Оның жұпар иісі көңілім толқып кетті. Ай сәулесі түсіп тұрған осынау бір бозғылт маңдайы
onun jumulu közleri jelmen jelbiregen kekin şaştarı. Karap durup teren oyga battım. Menin körüp turganım bul. Bunun sırt kelbeti gana. Al onu ademi yetip körsetip turgan en mağızdı. En mağızdı nerse közge körünbey. Таңертең оянғанда болмаған есіңде ме? Маған тұмылдырыққа қосып арқан жасап берем дегенсің. Мен Раушан гүлім үшін жауаптымын деді. Және сен енді еліңе қайталасың, мен де ертең үйіме қайтамын. Балақай, сен мұны мен не айтқың келді? Sen endi aspandagı jıldızlarga karap tamaşalaytın bolasın. Aspandagı jıldızlarga karaganında bükül jıldızlar sağan külüp turatınday bolup elestey. Sol aspandagı jıldızlardın birinde men turatın bolgandıktan. Sol aspandagı jıldızlardın birinde men külüp jüretin bolgandıktan. Bükül jıldızlar sağan karap külüp turganday bolar. Sonda sen menimen tanıs bolganına, menimen dost bolganına riza bolasın dey. Aspandagı jıldızdarga karap külgeninde dostların sağan karap tam kalatın bolar. Sonda sen iya, iya jıldızdar kaşanda menin külkümde kelkiret dep aytatın bolasın. Sonda dostların seni akılından aljasqan eken dep oylay. Сөйтіп мен саған достарымның алдында ыңғайсыз жағдай туғызам. Сенде күле білетін достар болар. Сенде күле білетін достар болар. Оны кішкентай ханзадан менің қасымнан қалайша ғана сыбдырсыз қашып кеткенін мен байқамай да қалдым. Ал енді таңертең түнде мен оны қуып жете бергенімде оның аяғының астынан найзағайдай саржылан оқтай атылып жарқ етті. Thank you.
Міне содан бері 6 жыл өтті. Мен бұл оқиғаны ешкімге айтқан емеспін. Дегенмен кішкентай ханзаданың өзінің планетасына оралғанына мен күмәнім жоқ. Себебі таңертең мен оның денесін таппаған. Бір өкініштісі, оның қошақанына салып берген тұмылдырықта қайыс белбеу қосып беруді ұмытып кетіппін. Кім біледі, қошақан мүмкін гүлді жепте қойған болар осы уақытқа дейін. Жоқ, бірақ жемейді. Себебі кішкентай ханзада ол өзінің қошақанын байлап қояды, ал гүлден көз алмайтын шығар. Кім біледі, бір күн болмаса, бір күн босап кетсе. Дүниенің беймәлім бір бұрышында өмірі көрмеген бір қошақан раушан гүлін жеп қойды ма екен? Әлде жегені жоқ? Осыны білу мен үшін маңызды. Түсінесіздер, маңызды. Егер кішкентай ханзадан да сіздерден мен сияқты жақсы көріп кетсеңіздер, онда сіздер үшін де оның маңызы зор болады. Өзіңізден сұраңызшы. Аспанға көз тігіңіз, сұраңызшы өзіңізден. Қошақан гүлді жеп қойды ма? Әлде жоқ па деп сұрақшы. Сонда бәрінің де өзгеше екеніне көздеріңіз жететін болады. Ең маңызды әдемілік көзге көрінбейді. Жүректің ғана көзі өткір. Кішкентай ханзада. Қай жақтан мені шақырды дауыс. Қорқыныш биле біздеймін оны. Фәниге мынау барымды бердім, жалғыз жол қалды. Көк ұшу жолы. Көкке ұш жаным, бұрылма артқа, таулардан ұзап, көлдерден жырақ. Ғарыштан бұрыш табылар саған, жүрекке қорққан қалар сол ұна. Шырқаған дауыс, көрмеспін оны. Бірақ та сенем, сол ғана қуат. Көжетсо дүлігі, te vois ma polie,
Chouet sort sur ma porte, je vais sans les retrouver. Si je venais te donner, je fais ce qu'il fallait. Je rose et restless, mais ma belle, ma belle. Oh, mon ensemble. J'attends ton arrivée, oh, t'arrivée, le mal de la terre. Terre arrière, j'adore tomber, et quoi, bon journée. Sauf fouille seul, se revient l'acheter. Des drômes qui y aura, celui à cœur je dois. Ce j'ai pas cœur moi, ici. Mort miroir, c'est un faux que je fais, de fragile la foi, ici n'existe pas, fonce tombe pas, pourquoi tout goûte soi, la meute que ce musique, pourquoi c'est d'amérimant. Ben acheté et elle y a qui y a là salé à corps à toi ce géant comme un repas ici bas mon ensemble terre et jardin pour hériter l'autorité ma douleur la terre. Rien que tout tombe, et quoi au bout de des, sans faisceau, sans revenir m'acheter. Et t'as remis qu'il y aura, celui au cœur de toi, ce géant comme un roupa, ici bas. Si je reviens comme un repas.